Екібастұз жылу энергия мекемесі жылу тарифын 1,5 есеге көтеруді жоспарлап отыр. Қымбаттату жоспары апаттардың салдарын жоюға және жылу жүйелерін одан әрі жөндеуге байланысты туындаған. Қазір 1 гигакалория жылудың бағасы 5,5 мың теңгеден жоғары. Монополист қазіргі 5,5 мың теңгеден астам бағаны 13912 теңгеге дейін жеткізбек. Бюджеттік ұйымдарда тарифті 7 есеге дейін көтеру көзделген. Алайда Екібастұз тұрғындары мен кәсіпкерлері жаңа тарифтің енгізілуіне түбегейлі қарсы. Против поднятия тарифов. Жоқ, жылудың бағасын қымбаттатпақшы. Жылу әлі күнге дейін жөнді берілген жоқ. Дәл осы жағдайда тариф құнын көтеру ақылға сыймайды. Өткен жылы ешқандай қайта есептеу болған жоқ. Енді келіп осыншама пайызға көтермек. Біз үзілді кесілді қарсымыз. Это вообще нереально. В прошлом году никакого перерасчета не было. Какие поднятия на такие проценты? Ну это же живодерство. Мы категорически против. Десе де көпшілік тыңдау өткізілгенге саналды. Айта кетсек, Екібастұз еліміз бойынша жылу тарифі ең қымбат қала. Қоғамдық тыңдау ойдағыдай өтті. Әрине, тұрғындар кәсіпорын жұмысына қатысты өз ескертпелерін айтты. Свои там замечания касательно деятельности предприятия. Ертіс арнасы Екібастұздағы тарифтің көтерілуіне және жалпы жылумен қамтуға қатысты жағдайларды әрмен қарай қадағалайтын болады. Жанасыл Серікбол, Валентина Леонова, Ертіс ақпарат.